14 жаска толган балаларга арналган. Assalamu alaikum ardaqta ağayın, eferde elge kizmet bağdırlaması. Bugünkü bağdırlama spikerimen tanıs bolıñızdar. Qalalıq memleketlik kirister basqarması başısının orınbasarı Meyrambek İbrahimov. Meyrambek Muhtarulı, studiyamızın törüne hoş geldiniz. Şalpı, sizben bizdiñ suhbatımızğa arqau bolıp oturğan taqırıp, bugünkü taŋdağı no, memleketlik kirister basqarması tarapınan xalqqa körsetiletin memleketlik kizmetler turasında bolıp otur. Şalpı, endi basqarma arqılı bugünkü taŋda xalqqa qanşa memleketlik kizmet körsetilip jatır? Сәлеметсіздерме, шақырғандарыңызға рахмет. Жалпы өздеріңіз білетіндей, әрбір органның өзінің мемлекет саясатына байланысты, атқарылатын қызметтеріне байланысты мемлекет қызмет көрсету саласы бекітілген. Жалпы біздің кірістер органына 42 қызмет көрсету саласы бекітілсе, оның ішінде 25 саласы салық саласына, 17 қызмет саласы ол кедендік бағытқа бағытталған. Біз енді кірістер басқармасынан келіп отырғаннан кейін оның ішінде 13 қызмет саласы біздің кірістер басқармасына тікелей бекітілген. Енді оның ішінде көпшілігі біздің жаңағы кәсіпкерлердің тіркелуі, одан кейін жаңа кассалық аппараттың тіркелуі, лицензияның қосылған құн салығының есебіне тіркелуі, әрине біздің енді салық есептіліктерін тапсыру деген сияқты 13 қызмет түрі бекітілген бізге. Жалпы енді қай қызметке қазір тұрғындар тарапынан көп сұраныс бар? Әрине, бізде ең көп сұраныс ол салық есептілігін тапсыру мәселесі. Енді салық есептілігін тапсыру бізде кодекстік нормасында бекітілгенде электронды түрде де және оны қолдап жеткізгіште де тапсыра алады. Әрине, біз енді оның барынша салық есептіліктерін жаңағы электронды тапсыру жөнінде үгіт насихаттарын жүргізу арқылы оның үлесін азайтып келе жатырмыз. Енді статистикасын қазір бірден өздеріңізге айтып кетейін. 2023 жылға айтатын болсақ, заңды және дарақы кәсіпкерлердің барлық көрсетілген қызметтердің саласы 258 мың үстінде қызмет көрсетілген. Ол 98-де 4% оның электрондық қызмет көрсетілген болып бізде нақты белгіленіп отыр. Ал 2024 жылдың бүгінгі кезеңін алатын болсақ, кеше 10 наурызға 98-де 2% бізде электрондық осы қызмет түрін көрсетіп отырмыз. Яғни салада мынау цифрлық жүйеге байланысты жаңашылдықтардың жарқын жемісін естіп біліп жатырмыз. Жалпы енді қазіргі таңда мынау сыбайлас жемқорлық сипатындағы іс-әрекеттердің алдын алу кез келген мемлекеттің алдында тұрған ең басты міндет. Бұл тұрғысында да еліміздің президенті жіті тапсырмалар үкіметке жүктеп отырғанын да білеміз. Енді қазіргі таңда мынау салық жүйесінде жалпы есалық азамат, есалық бизнес, сонымен қатар енді салық әмиян секілді көптеген мобильді қосымшалар бар ғой. Қазір жалпы қарапайым былайғы жұрт білетін, тіпті қолданып жүрген. Осы жүйелер қазіргі таңда мынау сыбайлас жемқорлық сипатындағы іс-әрекеттердің алдын алу бағытында өз жемісін берді ме? Әрине, дұрыс айтасыз. Енді бізде жаңағы дамыту несіне келетін болсақ, бізде тегін осы біздің өзіміздің жаңағы интернет ресурстарымызды пайдаланып кез келген салық төлеушілерге салық есептіліктерін тапсыруға, тіркелуге немесе есептен шығаруға байланысты біздің бөлек кабинетіміз бар. Салық төлеушілер кез келген салық төлеушіге осы қызметті бізден пайдалана алады. Бұл үлкен көмек. Сонымен қатар өзін өзін басқару, өз өзіне қызмет көрсету саласы бойынша да бізде бөлік-бөлік операциялық залымызда, терминалымызда да осындай компьютерлер орналастырылған. Бұл жөнінде де өз өзін басқару, өз өзіне қызмет көрсету болғаннан кейін салық есептілігін тапсыруға байланысты кез келген салық төлеуші өздері тапсырады. Бірақ дегенмен біз арасында сұраған жағдайда біз әрине ол салық төлеушілерге біз сопровождение жасап отырамыз. Бұл көбінесе болатын жағдай шағын және микробизнес кәсіпкерлер саласында ғой. Әрине ол салық есептілігін тапсыру жөнінде көп жағдайда жаңағы қате төлеп қояды деген сияқты жаңағындай моменттер көп болып отырады. Сол жағдайда біз әрине біз көмектесеміз. Енді жаңа айтып отырған есалық бизнес ол біздің кәсіпкерлерге арналған мобильді қосымшамыз, есалық азамат ол жеке тұлғаларға арналған біздің мобильді қосымшаларымыз, ол жерде әмиянымыз да соның ішіне кіреді.
Одан бөлек біздің бірнеше осы заманауи қазіргі талапқа сәйкес бірнеше режимдер қолданып отырмыз. Бұрын енді патент оңайлатылған режим деген жағдайлар болатын болса, ол қазір қалыпты жағдай болып қалды. Оның ар жағында бізде мобильный приложение дейміз, оның бір жағында жаңағы розничный налог дейміз, соның барлығын бізде оңтайландыру, осының барлығы цифровизациялау, салық жүйесін жеңілдету, иә? Салық декларациясының қосымшасына дейін мүмкіндігінше азайтты, осының барлығы көрсетілетін қызметтердің сапасына, жаңа өзіңіз айтып отырған сыпайлас жемқорлықтың алдын алуға ең өте үлкен себеп қосатын мәселелердің бірі. Алдын алу жұмыстарының, осы кірістер органының жасап отырған жұмыстарының осы көрінісі деп айтуға болады. Енді соңғы жылдары осы мемлекеттік қызмет алу барысында кедергілерді азайту мақсатында енді көптеген мемлекеттік мекемелерге барған кезде көріп жатамыз, халық өздігінен өзіне қызмет алу борыштары ұйымдастырылып жатады. Сонымен қатар енді ірілі ұсақты мынау кішілі бизнес орталықтары болсын, сонымен қатар ойын сауық орталықтары болсын, арнайы бір борыштар ұйымдастырылып жатқанын да көріп жүрміз. Онда арнайы осы саланың мамандары отырып халыққа қажетті кеңесімен бөлісіп жатыр. Енді бүгінгі таңда мынау мемлекеттік кірістер басқармасы тарапынан осы мемлекеттік қызметті алуды жеңілдету барысында осындай бір тиімді бастамалар қолға алынып жүр ме? Әрине, ол бастамалардан кірістер органдары ешқашан да кемде қалған емес. Бұрыштама ұйымдастырылған, интернет желісімен қамтамасыз етілген компьютерлер орналастырылған, тиісінше мамандар бөлініп, келген сұрақтарға байланысты жауап беруге әрқашанда дайын мамандар бекітілген. Операционный залдарымыз бар, сол жерде отырады. Кез келген сұрақтарына, кез келген тұлға тиісті жауаптарын, сұрақтарын алады. Енді салаға қатысты осы биылғы жылы орын алып отырған бірқатар жаңашылдықтар бар. Соның ең негізгісілерін тоқталып айтып өтетін болсақ, биылдан бастап бірыңғай жиынтық төлем болмайды. Яғни енді азаматтарға қандай шешім қабылдау керек, кәсіпкер болып тіркелу қажет пе бұрын осы бірыңғай жиынтық төлемді төлеп жүрген азаматтар? Әрине, мынау енді елімізде қолданылып жатқан ол жаңашылдық, ол тәртіп кешегі елімізден өткен қиын қыстау кезеңдерде қолданылған тәртіп қой бәрі де. Биыл бірінші қаңтардан бастап ол өзінің жұмысын тоқтатты. Енді сол бағытта кәсібін жалғастырып жатқан тұлғалар болатын болса, міндетті түрде өзінің тұрғылықты жер бойынша кірістер органдарына келіп, кәсіпкер болып тіркелуге міндеттеледі. Егер кәсіпкерлік бағытта жұмыс жасап жатқан тұлға болатын болса егер. Біз осы кезде басқарма тарапынан үлкен жұмыстар жүргізіліп жатыр, түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз. Ол өзіміздің әлеуметтік желіміз бар, салық төлеушілерге бізге енді мәліметтер, үшінші тұлғаның мәліметтерін сәйкес хаттар жолдап оларға түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, бүгінгі күнге ол бағытта өте үлкен жұмыстар жүргізілуде. Енді өзіңіз айтқан осы кәсіпкер болып тіркелуге байланысты жылы енді үлкен жаңалығымен келді, әсіресе осы мынау шағын және орта бизнес субъектілері үшін, яғни 100 аударымға байланысты өзіңізге сауал жолдағым келеді. Халық қазір енді ақпараттандыру жұмыстары бұқаралық ақпарат құралдарымен жүргізілгенмен әлі дұрыс түсінбей жүр, тіпті кәсібиелері де бұл ережені түсінбей жүрген сияқты. Бұл тұрғыда қазір қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Әрине, бұның барлығы да жаңа айтып отырмыз ғой, сыбайлас жемқорлықты соның алдын алу мәселесіне келіп тірелетін бағыт қой. Енді мобильді аударым дейді, бұл жерде жалпыға бірдей декларация алу дейді, бұл жерде жаңа көлеңкелі экономиканы болдырмау, тіркелмеген кәсіпкерлерді анықтау, жаңағы өздерінің табыстарын төмендетпеу бағытында атқарылатын жұмыстардың барлығы осының барлығында жаңа ЕСП деп отырмыз. Осының бәрі айналып келгенде, сайып келгенде бір жұмыс, бір бағыт. Біздің еліміздің жалпы әл-ауқатын анықтау бағытында алдағы уақытта жасалатын дүние. Енді мобильді аударымдар ол айына 100 реттен әртүрлі тұлғадан келіп түсетін болса, және ол 3 ай қатарынан қайталанатын болса, бұл уже кірістер органдары тарапынан уже талдауға, ары қарай соны камералды бақылау жұмыстарын жүргізуге әкеп соғады. Неге оны айтып отырмын? Енді кәсіпкерлер тарапынан да жыл басталғаннан бері бұл да бір үлкен тақырып болып жатыр ғой елімізде. Жаппай салықтық тексеру бола ма екен, мораторий бітіп жоқ. Жаппай бізде салықтық тексеру болмайды. Егер жаңағындай кемшіліктер анықталған жағдайда кірістер органдары жаңағы екінші деңгейлі банктердің
немесе басқа да үшінші тұлғаның мәліметтеріне сүйене отырып, біз талдау жұмыстарын жүргіземіз. Сол талдау жұмыстарының нәтижесімен біз қандай да бір анықталған тұлғаларға, ауытқушылық анықталған тұлғаларға хабарлама жібереміз. Хабарлама жіберіп, оларға өз еріктерімен орындауға мүмкіндік береміз. Егер ол тұлға шынымен де кәсіпкер болып тіркелмей жұмыс жасап жатқан жағдай анықталған болса, ол кәсіпкер болып тіркеліп, хабарламаны орындаса болады. Көрдіңіз бе, бұл жерде біз жаңағы қандай да бір санкция немесе тексеру емес, оны өз еркіне қойып, хабарлама арқылы өз еркіне қандай да бұзушылықты орындауға мүмкіндік беріп отырмыз. Немесе табысын кеміткен болса, немесе ол біздің беріп отқан мәліметтермен келіспеуі мүмкін салық төлеуші. Онда жағдайда ол салық төлеуші дәлелді, дәйекті құжаттарын ұсына отырып, бізге түсіндірме хат бере алады. Біз оны ары қарай зерттеп, саралап, өзіміздің тиісті ішкі жұмыстарымызды жүргізіп, бағыттарымызды ары қарай жұмыстарымызды жүргізе береміз. Мейрамбек Мұхтарұлы, енді бізді қазір тамашалап отырған барша аймақ тұрғындарының назарына айта кетейік, осы қарапайым ғана сауда жасау барысында түбіртекті бермеген жағдайда, сонымен қатар мынау соңғы ережеге байланысты мобильді аударымдардан бас тартып жатқан кәсіпкерлік субъектілеріне қатысты өздерінің арыз шағымдары болса, осы мемлекеттік кірістер басқармасына халық қалай хабарласа алады? Сонымен қатар енді мынау қазір көптеген мобильді қосымшаларыңыз бар, қайдан кеңес алуларына болады? Бізде колл-центріміз жұмыс жасайды, әрбір департаменті 14-14. Кез келген уақытта сұрақ, жұмыс уақытында сұрақ қойып, бізден тиісті мағлұматтарын ала алады. Енді жаңа мобильді аударымдарға келетін болсақ, әрине жаңа банк және банктің қызметі туралы заң бекітілген, сол заңдарда мысалға жаңағы тұрғындар, тұтынушылар жалпы әртүрлі бағытта қолдап болсын, мобильді аударымдар арқылы болсын, абмен дейді ғой, жаңа сатып алған нәрсесіне ақшасын төлеуге міндеттелетін, например. Кәсіпкерлер сол заңның талабының аясында мобильді аударымдар болмау үшін, карточкамен төлеуіне үшін, QR кодпен төлеу үшін олар терминалдарын алуға міндеттеледі соның негізінде. Ал әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің нормалары бекітілген 194-195 бабы. Сол жерде егер ол сол қызметті көрсетпеген жағдайда, или болмаса мүлдем жаңа терминал болмаған жағдайда, оған әкімшілік құқық бұзушылық туралы шара көзделген. Бірінші кезекте оған ескерту беріледі әрине. Екінші кезекте бар, бір жылдың ішінде қайталанатын болса айыппұл салынады 40 айлық есептік көрсеткіш көлемінде. Бұл тұрғыда мен кәсіпкерлерге айтатыным, осы терминалдарды алып заң жүзінде жұмыс жасауға ұсыныс айтар едім. Бұл бір жағынан енді кәсіпкерлердің ғана емес, тұтынушылардың, қарапайым олардың да құқығын бұзған болып есептеледі әрине. Жылдың басында жаңағы наличный расчетпен қабылдаймыз, сіз мобильный переводпен алып келмеңіз деген енді көптеген резонанстар болды, оның барлығы дұрыс емес. Басқарма тарапынан, кірістер органдары тарапынан үлкен-үлкен түсіндірме жұмыстары жүргізілді. Бүгінгі күнге әлі де жалғасуда. Әрине, ондай бұзушылықтарды біз мүмкіндігінше заң аясында жұмыс жасауға тырысамыз. Енді сізбен біз осы аймақтың тұрғынымыз, елдің азаматымыз, сондықтан көбінеке осы дүкендерге барған кезде, енді саналы адам болғандықтан айла артылмайды ғой. Қазір енді кәсіпкерлік субъектілері тіпті аударымдардан бас тартып, мынау телефон нөміріне платеж арқылы салуды ұсынып жүр екен. Жалпы енді құзырлы сала өкілі болғаннан кейін өзіңізге құлақ қағыс ретінде айтып өтіп жатқаным, енді журналист болғаннан кейін негізгі біздің міндетіміз. Мынау енді біздің еліміздегі осы 2024 жылғы жалпыға бірдей декларациялау туралы тоқталсақ, жалпы енді декларациялаудың кезекті кезеңінде кімдер декларация тапсыру керек? Енді бізге хабарласқан осы ұстаздар қауымы бар. Осы олардың ақпаратына сүйеніп айтатын болсақ, біздің өңіріміздегі 1 май мектебінде 271 мектепте ұстаздар декларация тапсырып жатыр екен. Яғни ұстаздар қауымы да биыл декларация тапсырады ма? Қателеспесем, 270-ші формамен. Бұл жандар 250-ші формамен тапсырған болу керек өткен жылы, қателеспесем. Енді жалпы сұрағыңызды түсінген болса, мен жалпыламен рет-ретімен басынан бастап айтып өтейін жалпылама декларацияға байланысты. Жалпыға бірдей декларацияларды өткізу 4 кезеңге бөлінген, өздеріңізге белгілі. Бірінші кезең әрине мемлекеттік қызметкерлер, ол 21-22 жылдан бастап олар тапсырды 21 жылдың салық кезеңіне.
Екінші кезекте мемлекеттік мекемелер және квази секторлар. Осының ішіне осы мұғалімдер кіреді. Я, ол алғашқыда 250-ші нысанды тапсырды. Тапсырғаннан кейін ол биылдан бастап ол уже кезектілікке көшті. Кезекті деп отқанымыз ол уже 270-ші нысандар. Я, 250-ші нысан алғашқы болып кетеді де, 270-шіден кезекті болып кетеді. Бүгінгі күнге олар 250 емес, егер жаңадан қабылданған қызметкерлер болмаса әрине. Я, олар 270-ті әрі қарай тапсырып кете береді. Егер толыққанды сұрақ алам дейтін болса, біздің әлеуметтік желіміз бар, Instagram, Facebook, YouTube және Telegram. Колл-центріміз бар, хабарласып, емесе бізге келіп жатса, осы қаланың тұрғындары бол. Біз сұраққа жауап беруге дайынбыз. Енді ары қарай толықтыра кетейін. Одан кейінгі кезеңде биыл, 24-ші жылдан бастап, дара кәсіпкерлер, заң тұлғалар және оның жұбайлары, дара кәсіпкерлердің де жаңа заң тұлғалардың директорлерінің, құрылтайшыларының сол 3-ші кезең болып кетті бізде қазір. Сол тұлғалар осы биылғы жылда 250-ші нысанды алғашқы деп аталады ғой, соны тапсыруға міндеттеледі. Енді 2025-ші жылдан бастап қалған республикамыздың халықтың бөлігі 25-ші жылдан бастап тапсырады. Енді 3-ші кезеңде халықтың жалпы белсенділігі қалай? Қай мерзімге дейін осы декларацияны тапсырып үлгеру керек? Қазіргі нақты белсенділікті айту қиын. Енді бір жанам қазақ деген өзіміздің бірінші жауапкершілікті айтқан дұрыс шығар, сол кезде белсенділігі артатын сияқты. Иә, әрине, біздің басқарма тарапынан да әлеуметтік желіміз бар. Осы сіздердің телеарналар арқылы да біз өте көп деген түсіндірме жұмыстарын жүргізіп келеміз. Енді салықтың қандай да бір заңды білмегендік, ол заңды жаңағы жауапкершіліктен босатылмайды дейді ғой. Әрине. Сондықтан біз осы сәтті пайдалана отырып тағы да айта кетейін. Ол да үлкен бір жауапкершілік, ол да біз үшін үлкен науқан. Әрине, ол елдің, үкіметтің жасап отқан саясат болғаннан кейін барлығымыз оған иланып заңда белгіленгеннен кейін жүргізуге міндеттіміз. Бұл да біздің жаңағы мемлекеттік көрсететін қызметіміздің бір саласы, парасы, дарасы болып есептеледі. Енді декларация тапсыру жалпы мемлекет үшін тиімді екені белгілі. Ал қарапайым халық үшін бұл не береді? Бұл жерде біздің халықтың жалпы еліміздің әлеуметтік әл-ауқатын алдағы уақытта саралау, сараптау, соны қалай алдағы уақытта ілгерілеу деген мақсатпен қарағанымыз дұрыс болатын шығар. Жалпылаға бірдей декларация алу не үшін осы саланы енгізіп жатқандығы жөнінде осылай анықтама бергеніміз дұрыс шығар. Мейрамбек Мұхтарұлы, енді жалпы бүгінгі таңдағы мынау біздің өңіріміздегі салықтың түсіміне байланысты да өзіңізден ақпарат сұрап өтейін. Бүгінгі ахуал қалай? Иә, өте орынды сұрақ. Бізде былтырғы жылмен қарайтын болсақ, республикалық бюджет нақты өткен алдыңғы жылмен салыстырғанда 65 миллион теңге болатын болса, біз 23-ші жылда 74 миллион теңгемен, яғни 114.9%-мен республикалық бюджетті осындай темппен аяқтап отырмыз өсім қарқынын. Ал жергілікті бюджетімізді 167%-мен аяқтап отырмыз өсу қарқынын. Оның ішінде енді жергілікті бюджетті салықтық түсімдерді ғана алатын болсақ, 161.8%-менен өсім қарқынын өте жақсы көрсеткішпен аяқтап отырмыз. Бірақ енді десек те салықты төлемейтін де тұлғаларымыз бар. Ол жөнінде де бізде жылдың басына бізде 3 миллиард 67 миллиондай берешек қалыптасқан болатын. Бүгінгі күнге осы жыл басынан бастап жұмысты жасап жатырмыз. Оның да түсім берешекті азайту барысында бізде 11-ші наурызға 12.6%-ға сол берешекті азайтуға жұмыс жасадық. Жалпы енді мынау содан бөлек осы жер және мүлік салығына байланысты да сұрап өтейін өзіңізден. Көлік салығы бар. Бұл салықтарды қай мерзімге дейін төлеу керек? Қандай берешек бар қазір? Берешек жөнінде қазір бізде нақты менде мәлімет жоқ, өйткені қазір хабарландыру есебінде де айтып кетуге болады бұл мәселені. Осы 1 сәуірге дейін жеке тұлғалардың көлік салығын төлеу мерзімі. Уәкілетті органдардың барлығынан мәліметтер алынды. Кірістер органдары тарапынан біз есептіліктерін отырғыздық. Қазір бұл жөнінде өздерінің мобильді қосымшасы бар, Каспий немесе халық немесе басқа да. Сол жерден көрсе болады, кімнен қанша салық келіп тұрғаны.
тұрғындарға мен айтар едім, өтініп, осы 1 сәуірге дейін осы көлік салығының төлеу мерзімі шектеулі екендігін. Мейрамбек Мұхтарұлы, өзіңізге алғыс айтамыз. Студиямыздың төрінен табылғаныңызға, елге халыққа маңызды мәліметтерді айтып бөліскеніңізге, сұхбатыңызға рахмет. Елге қызмет жолындағы жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Аман сау болыңыз.